Қымбатты спорт сүйер қауым, инспорт бағдарламасына қош келдіңіздер. Бүгін бізде студияда қонақта қазақ спортының сәулетшісі, өз өмірін спортқа арнаған азамат Елсар Баймұхамедұлы Қанағатов. Елсар аға, қош келдіңіз. Қош келдік. Елсар аға, осы спорт саласын таңдап алуыңыз, осы спортқа қалай келдіңіз? Осыдан басасақ. Жалпы біз енді спортқа әр азамат бала кезінен сол келеді ғой. Менің ойымша, менде сол біз өзіміз енді 30 жылдары аталарымыз осы қиын кезде, жаңағы коллективизация кезінде сол ауып Қытайға сол жаққа өтіп кеткен. Әкеміз 16 жасында. Біз сол жақта тұрып, мен 5 жасымда осы өзіміздің елімізге, отанымызға қайттық 60 жылы. Сол Қытайда мен әкемнің інісі Телмұхамед деген ағамыз жақсы деңгейде жұмыс істеп, Пекинде бітіріп, уәли дәрежесін деген өскен ағамыз сол спортқа жақын болады деп естіп отырамыз бала кезімізден. Волейбол жақсы ойнайды, коньки жастардың арасында спорт ұйымдастырып жүреді екен. Соның бәрі бала кезімізде соны үлкендер айтып отырғанда соған еліктеп, сонан кейін сол ағамыздың баласы, менің ағам Нұрлан Қанағат деген осы Октябрь Жарылқапов өзі таңдап алып, өзі сол дорожниктің жастар құрамасына шақырған екен волейболдан. Сол ағамызға еліктеп, сол кішкентай кезден енді ауылда өскеннен кейін бәріміз әртүрлі спортымен айналыстық қой. Ләңгіде тептік, қыста жаңағы ағаштан хоккейдің клюшкасын жасап алып, хоккейді ойнадық, конькиде тептік, футболды ойнадық, волейболды ойнадық. Сондықтан соның ішінде сол волейбол таңдап, сол бала кезден біздің аудандық Үржардағы аудандық спорт мектебіне, сол секциясына бір доспен бірге жазылып, жаяу где-то 10 шақты километр. Үржар ауылы ғой, айтып отқаныңыз. Үржар ауылы. Үржар ауылында, Үржар аудандық орталық, сол жерде спорт мектепке барып, содан волейболмен айналысып, сол өмір бойы осы волейбол жақсы көріп өттік. Содан енді мектеп бітіріп, содан кейін Алматыдағы Қазақ дене шынықтыру институтына сол жерге оқуға келіп түсіп. Бірден шешім қабылдадыңыз ба осы спорт институтына оқуға түсем деп? Әкелеріміз айтып отыратын еді, бәрі сол кезде айтып жүрді ғой. Жаңағы доп тепкен тозар, құйрық май жеп өскен озар деген сияқты сондай әңгімелер айтып, не қыласың деп айтты. Бірақ кейін осы әкеміз осы өмірдегі спорттағы жұмыстарымды көріп, ризашылығын білдіріп айтқаны бар. Рахмет балам, осы мен дұрыс айтпаппын, сен спортқа таңдауың дұрыс екен деп айтқанын естідім. Жалпы сол институтқа түсіп, енді студенттік кезді өткіздік. Ол кезде енді қаражат үйден келмейді. Әйтеуір сол стипендия жақсы оқып жүріп, жатақханада жаттыңыз ғой? Иә, жатақханада жатып, сол стипендия алып, содан кейін сол бір командамен бірге жарыстарға қатысып, бұл жерде жарысқа барсаң талон береді. Сонымен әйтеуір жақсы өмір өткіз студенттік кезде. Қазірге дейін біз студент достарымызбен араласып тұрамыз бір-бірімізді. Неге десеңіз, ең маңызды кездер сол. Құрылыс отрядтарда бар емес пе? Иә, құрылыс отрядына бардық. Көптеген сол мектеп институт бітіргеннен кейін жолдама алып Үржарға бара жатқанда тағы да сол құрылыс несіне барып жұмыс істеп, содан кейін барып үйге барғаным бар. Сол жұмысқа кірістік. Енді 73-те түсіп, 77-те сол дене шынықтыру институтын бітіріп. Алғашқы енді мынау өмір жолыңызды қай жерден бастадыңыз сонда? Сол ауылға жолдама алып, Үржарға барып, сол дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болып, Абай мектебінде сол жерде 1,5 жылдай істеп, содан кейін мынау Еңбекші Қазақ ауданында Ақши деген ауылда ағам жұмыс істеуші еді, сол бізге физрук керек деп сол жаққа шақырған, сол жаққа барып, содан кейін енді Алматы жақын, Алматыдағы түзең достарымен араласып жүріп, сол Қайрат деген спорт қағам республикалық. Сол жерде бір жақсы досым Елшат деген досым істеуші еді, сол айтты, бір орын бар, осы жерде келмейсің бе деп, сол Қайрат инструктор болып. Сол республикалық Қайрат спорт қоғамына
80 жылы сол жерге келіп сол ұйымдастыру бөлімінің инструктор болып жұмысқа кірістік. Содан саты-сатымен ақырындап 13 жыл сол ауыл спорт қоғамында істедім. Мен өкінбеймін, неге десеңіз, кезінде жақсы мынау спорттың бір қазіргі жетіспейтіні менің ойымша осы спорттық қоғамдар. Яғни спорттағы іргетасыңыз дәл осы қайрат қоғамынан басталған. Қайрат қоғамы енді мектепте дене шынықтыру пәні мұғалімінен кейін сол қайрат қоғамынан бастадық. Мен ойлаймын, ол кезде мынау бұқаралық спортта жақсы дамыған. Неге десеңіз, Қайрат, Еңбек, Спартак, Динамо, ЦСКА, Трудовой резерв, Буревестник деген спорт қоғамдар республика деңгейде жұмыс атқарып жатты. Сонан кейін мынау кеңес одағында, союз кезінде де сондай қоғамдардың басшылықтары болды. Көптеген жарыстар ұйымдастырады. Әрбір қоғам өзінің, мысалы Қайрат қоғамы көптеген ауыл спорт ойындарын өткіздік. Сол Еңбек, Спартак бәрі өзінің саласында көптеген жарыстар ұйымдастырып, кейін мынау кеңестік жоғарғы қоғамдық нелеріне жарысқа баратын. Сондықтан сол кезде қайраттап істеп, ауыл спортының жағдайын көрдік, көптеген ауылдарды араладық. Сол кезден бастап ұлттық спортқа көңіл бөлу керек екенін де өз басым түсіндім. Енді біз ауылда өскен, содан кейін қазақи тәрбие көрген азаматпыз. Жалпы айтсам, шетелде жүрген біздің қандастарымыз шетте жүргеннен кейін мына ұлттық намысқа өте жақсы тәрбие береді. Неге десеңіздер, енді аңсайды. Мен де сол қанымда сондай ұлттық спортқа деген бір жақсы намыс, сондай ұлттық спорт керек деген қазірге дейін мен солай деп санаймын. Енді ол кезде ұлттық спортқа көп көңіл бөлінбейтін шығар. Енді кеңес кезінде мына көкпардың өзін тиым салып ойнатпай қойды ғой. Жалпы қандай керемет ойын. Сол кезде біз сол ауыл спортынан бастап, Қайраттан бастап, содан кейін министрлікке келгенде ең бірінші осы Сәдібек Түгел деген азамат сондай бір хатпен шығып, ұлттық спортты дамыту керек деп. Осы астынаға қай жылдар келдіңіздер енді осы? Біз енді ол кезде үлкен министрлік болды. Мынау денсаулық сақтау, білім, спорт бәрі қосылған бір үлкен министрліктің құрамында біз 5 адам ең бірінші спорт саласынан осы жаққа көшіп келдік. 99 жылы көшіп келу сіз үшін? Енді 99 жылы енді осы жаққа көшу басталды. Көбісі ол кезде барғысы келмеді. Ол кездегі мынау Астана жоқ, ол кезде Целиноград суық, боран, жағдай жоқ, жатақхана тұру керек, семья ана жақта, сондықтан көбі келгісі келмеді. Бірақ енді біз шешім қабылдап, болашақ осында екенін түсініп, жанұямызға түсіндіріп, осындай керек деп өзіміз сол келіп, осында жатақханада тұрып, сол министрлікте жұмыс атқардық. Сол кезде енді артынан жақсы жағдайды жасап берді, пәтерді алып берді үкімет. Семьямызды көшіріп алдық. Осы жақта міне қазір таңда 27 жылдай осы жақта өмір сүріп жатырмыз Астанада. Астанадан қазір кеткіміз келмейді. Енді астаналық болдыңыз. Астаналық болдық. Сондықтан сол кездегі қиыншылық, енді ол уақытша қиыншылық қой, оны Астана болып жатқаннан кейін, бұл Астана осында көшіп жатқаннан кейін, бұл жақтың қазақтың Астанасы соған жұмыс істейік деп талпынып, жаспыз ол кезде. Сол спорт саласында көп жұмыс атқардық. Жалпы былайша айтқанда қайттан өзіміздің спортты аяғынан тұрғызу керек болды ғой енді. Енді жалпы кеңес кезінде спорт деңгейі жаман болды деп айта алмаймыз. Шынын айтса, кеңес кезінде де жаңағы спорттық қоғамдар, бұқаралық спорт дамуы жақсы деңгейде болды ғой. Бірақ егемендік алғаннан кейін, әрине бөлініп кеткеннен кейін, ең қиын заман сол кезде болды, 90 жылдары. Сол кезде сол спортты да сақтап қалу керек болды. Сол кезде біз енді бірінші рет мынау осы жаққа келгеннен кейін туризм және спорт агенттігі болып Дәулет Болатұлы Тұрлыханов басқарып, соның құрамында біз жұмыс атқардық. Жалпы жақсы бір коллектив болды ол кезде. Білімді азаматтарды жинады Дәулет Болатұлы. Сондай бір керемет жұмыс атқардық. Соның кейін әрине
Енді мен былай қарасам 13-тен астам министрлермен мен жұмыс атқарыппын, басшылармен, спорт саласына келген. Ол былай қарасаңыз бір жағынан дұрыс та емес. Неге десеңіз, тұрақты болу керек қой кішкене. Біз енді мысалы туризм және спорт министрлігі 2 рет болды. 3 рет, үшінші рет болып жатыр ғой міне. Мәдениетте болдық, жаңағы айтқан денсаулықта да болдық, спортты анда-мында әрбір біріктіріп жасаған менің ойымша ол бір бөлек сала ғой негізі. Бөлек спорт деген енді денсаулықтың кепілі. Спорт деген қазақ елін дүниежүзіне танытатын, имидж көтеретін спорт. Сондықтан дұрыс айтасыз. Енді қазірде туризм мен спорт министрлігі жақсы, енді туризммен үйреніп қалды. Біз көп жылдар бірге болды. Бірақ соны енді сол 90 жылдары туризм және спорт министрлігі болған. Соны ауыстырмай қазірге дейін келсек, сол туризм мен спортта жүрсек. Менің ойымша бағдарламаларда, басқа тұрақтылықта кішкене ерекше спортқа дұрыс бола ма деп ойлаймын да. Анда лақтырып, мұнда лақтырыпты, 10 шақты министрді ауыстырғаннан кейін ол енді дұрыс емес менің ойымша. Бірақ жалпы қазір таңда енді спорттың деңгейі жақсы деп айтуға болады. Мен өзім осы 50 жылдай осы спорт саласында жұмыс істеп келем. Мен ойлаймын, кейде осы спорт саласында басшылық істедік. Сол біздің нәтижеміз мынау жастардың басына қазір спорт ол пайдалы екен. Спорт денсаулыққа пайдалы. Спортпен айналыссаң мықты боласың. Спорттың балаларыңды, немерелеріңді спортқа беру екенін түсінігі әрбір азамат түсінді. Жастарды қазір спортқа арнай шақырып қажет жоқ, өздері біледі. Енді өз біраз басшылықта жұмыс істедіңіз ғой. Жалпы осы сол басшылықты қызмет етіп жүрген кездерде есте қалған қандай бір оң өзгеріс болды? Есте қалған осы спорт басшылығында жүргенде. Енді кезінде біз осы мемлекет тұрғыда мемлекеттік спортты дамыту бағдарламалары 2-3 бағдарлама қабылданды. Ең бірінші заңға, осы спорт саласына заң қабылданып, заңға өзгерісті ең бірінші заң қабылданды. Соның бәрі менің ойымша әсер етті. Бұл мемлекет бағдарлама деген қалай айтылса да ол жерде жоспарлаған жаңағы шаралар бәрібір мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан, президент тарапынан қадағаланып, оны орындауға тырыстық. Енді 100% бәрі орындалмаса да, бірақ соның ықпалы болды деп есептеймін. Неге десеңіздер, мемлекеттік дәрежеде сондай бағдарлама, государственная программа деп айтылатын, орысша сол мемлекеттік бағдарламалар өз үлесін қосты осы дамуымызға. Содан кейін біз мынау көптеген жаңағы жарыстар, халықаралық жарыстарды алғанымыз. Мысалы 2011 жылы біз қысқы Азия ойындарын кешенді жарыс, үлкен жарысты бірінші рет алдық. Соның арқасында қанша спорттық объекттер дүниеге келді. Заманауи жақсы осы арнайы соған салынған. Соның кейін 2017 жылы мысалы дүниежүзілік универсиаданы қабылдадық. Оған да дайындық керек болды. Оған да жақсы деңгейде өткізу үшін спорттық объектілер салынды. Сондықтан соның бәрі өз әсерін берді. Сол кезде біз көкпар ойыны болсын, теңге алу, аударыспақ, тоғызқұмалақ, енді тоғызқұмалақтың ережесі бұрыннан бар, мынау ат спорт түрлерінің ережесін дұрыс қалпына келтіріп, айғай-шу болмайтындай, жаңағы спортта тәртіп болу керек. Сол деңгейге жеткізіп, әрбір спорт түрінің өзінің ережесін қабылдадық. Оларды тәртіп сақтауға, жаңағы жарыстарда соны насихаттап, жеткізіп, төрешілік жағына көңіл бөліп, әйтпесе кейбір кездерде сол 90-шы жылдарды жаңағы ат жарыстың өзінде айғай-шуға айналысып кететін, ат қосатты, басқа да шаралар жасап, соның бәрін бір жүйеге келтіріп, спорт болғаннан кейін соны біз ережесін жасап тәртіпке осы үйреттік. Енді тағы бір міне құсбегілік деген спорт не өнер емес, не спорт емес болып қалған бір 50 шақты сол кезде құсбегі бар екен. Құсбегілікмен айналысатын азаматтар. Енді солардың басын қосып, Бағдат Мүптекеқызы деген өзі ұлтжанды бір қарындасымыз бар. Сол қайта-қайта соны көтеріп, біз соны қолдап, осы құсбегілікті бір жарысын өткізіп, шалдармен кездесіп,
оны біз енді спорт қылайық. Бізден қолымызда тұр, қазір оны не өнер емес, не спорт емес, спортқа жасасақ, ол жарыстар өткіземіз, соның кейін спорттық атақтар береміз, соның кейін оны арғырай республик деңгейде, халықаралық деңгейге жарыстарға шығаруға болады деп, соны насихаттап, соның ережесін жазайық деп, сол ақсақалдармен жиналып, түнімен отырып, қалай бұны спорт қылуға болады деп. Қандай қиындықтар болсын? Оның енді құсбегілікте енді қалай спорт көру, оған жаңағы ұпай беру керек, оны қалай жарыс қыламыз деген ережесін жазып, сол кісілермен Бағдат Мұқтекеқызы бар, басқа ақсақалдар осы солардың кеңесін тыңдап, ережесін жаздық. Ережесін жазып шығарып, оны ұлттық спорт деп арнайы сол біздің немізге кіргіздік спорттың бағдарламасына. Соны кейін ары қарай соның ережесімен жарыстар өткізіп, республик деңгейде сонар, тағы да басқа көптеген жарыстар ұйымдастырып өткізіп, халықаралық деңгейге дейін шығарылдық. Қазір енді Қазір енді соның арқасында біз жаңа 50 шақты ғана сондай құсбегілік азамат жарысқа келетін. Қазір таңда қарасаңыздар, қандай жас өспірімдер арасында, жастар арасында, үлкен деңгейде, халықаралық деңгейде осы құсбегіліктен жарыстар өткізіліп жатыр. Қазір уақытта мынау бәйгеге де көп көңіл бөледі, көкпарға да көп көңіл бөледі, теңге алу, қызығу, осы салада да біраз жұмыстар атқарып. Соны айтып отырмын ғой, сол енді ат спорт түрлеріне біз сол осында бірінші фестиваль өткіздік Астанада. Біз енді анау 98 жылы ма біз бірінші рет мынау Венгрияда Кешкемет деген қаласында дүниежүзілік ат бәйгелер ойындары болды. Соған біздің енді мадияр бауырларымыз қоймай осы өкіметке шығып, сол кезде Қазақстан кемесе болмайды деп, біздің ұлттық спортын алып келіңіздер деп, сол кезде ұйымдастырып, сол жігіттермен бірге Кешкемет қаласында біз дүниежүзілік ат бәйгелер ойындарына өзіміздің ұлттық ойындарымыз көкпар, аударыспақ, теңге алу, қызғуды алып сол жаққа көрсеттік. Алып барған дейін атсыз бардық. Әлемге танытып дейсіз ғой. Бірақ атты сол жақтан берді. Біз осы жақтағы мықты жігіттер, көкпаршыларды, жаңағы сол спорт түрінің ең мықтыларын алып, спорттық делегация ретінде сол жаққа бардық. Сонда біз шынымен енді Кешкемет деген қалаға барғанда қарасақ, қазақ үйлер тұр, бәрін жасап қойған. Мына біздің қырғыз бауырларымыз бізден ертерек келіп қойған екен деп барсақ, жерде барсақ, сол мадиярлар, мынау біз өзіміз енді ұлттық киім киіп, өзіміз өрнегімізді көрсетеміз, мынау екеуі ұқсас деп, мынау біздікі десе, жоқ, ол сендердікі емес, біздікі дейді. Түбі түрік болып отыр. Сондықтан олар сол олардың сол бізді қоймай шақырғаны 1100 жыл бұрын біздің мадиярларды айтатыны, аталарымыз сол Қазақстаннан осы жаққа ауған атпен деп. Соған арнап жасалған дүниежүзілік ат бәйгелер ойын екен. Соның біз бір несін алғанымыз, сол салтанат шеруі Кешкемет қаласының орталық көшелерімен атпен әрбір делегация атқа мініп, үлкен бір шоу жасап, бүкіл халық Кешкемет қаласының тұрғындары шығып, бізге сондай құрмет көрсетіп, соны көріп, біз осы Астанада жаңағы қысқы кезде осы солай жасайық бізде деп Астанада. Жүзеге асты ма? Соны әкімдікке барып, оған дәлелдеп, осы керек, бүркітімізді ұстап, мынау Астана болып жатыр, атпен шеру жүргізейік мына қаланың көшелерімен. Олар енді кейбіреулері, ол аттар бұлғап кетеді, үйтуге болмайды дегендер шықты. Бірақ біз қоймай, осы жігіттер бәріміз бірігіп, сондай бір шеру жасадық. Астана болды, міне аттың үстіндеміз, алдымы қолымызда бүркіт деп, соны сөйтіп, осы Астана қаласында бір шеру жасағанымыз бар. Сол анау Европада сондай жасағанды көріп, біз осында алып кеп, біз неге, біз енді нағыз, біз жылқы десе, ат десе, өте құрметтейтінді сондай мақтанамыз, бірақ сондай жасай алмаймыз ба деп, өзіміз сондай жасағанымыз бар. Енді Елсияр аға, енді біз кішкене олимпиадаға қарай ауысайық. Енді біз алғашқы олимпиадамыз, өздерің бардыңыздар. Талай олимпиададан шеф демисион болдыңыз, басқарып бардыңыз. Спорт комитетіне, мысалы, олимпиадалық комитетке ауыстыңыз. Енді осы олимпиада жағына
алғашқы олимпиадамыз Олимпиада есте қалған деген- сәт. Енді олимпиада Үлкен той, деген мереке ғой. енді спорттың шыңы ғой. Иә. 4 жылда бір өтетін спорттық кешенді жарыс. Әрбір спортшы армандайды. Олимпиад Соған баруды армандайды. Барғаннан кейін сол жерде медаль алсам ба деп армандайды. Елімізді қуантамыз деп сөйтіп әрбір спортшының арманы олимпиадаға қатысу. Олимпиада сол жеңімпаз болу, жүлделі болу. Сондықтан олимпиада мен 2008 жылы бірінші менің олимпиадам осы Бейжің қаласында. Сол кезде сол делегацияның жанында болып, сол ұйымдастыру жұмыстарын ертерек барып, жағдайларын жасап, соның кейін сол жерде Гүлназаров Анатолий Кажикевич, Темірхан Айдарович сол кезде басқарған. Соларды мен бірге жұмыс істеп, сол ең бірінші тәжірибем сол Пекин олимпиадасы. Жалпы 8 олимпиадаға делегациямен бірге барыппын. Оның ішінде 4-еуі қысқы, 4-еуі жазғы олимпиада. Енді ол шеф демиссион дейді, шеф демиссион орынбасары дейді. Сол жерде баратын кейде бізде сынайды ғой, көп барып жатыр деп. Бірақ енді әрбір делегацияда ондай адамдар болмаса, ертерек барып, спортшылардың жататын орнын, қайда тұрады, қалай жаттығуға барады, графигі қандай, допинг кім қабылдайды, қалай жасайды. Оның шаруасы көп. Әрбір күнде біз мысалы сол олимпиада қалашықта сол спортшылардың жанында жаттық бірге. Мен айтайын деген бір сұрағым бар. Қазір сөзіңіз аузыңызда, енді өзіңіз Қытай Республикасында дүниеге келдіңіз. Енді сол жақтан бала болып елге оралдыңыз. Мына жақтан спорт басшысы ретінде сол Қытайға қайта баруыңыз бір әсер қалдырды ма, бір сезім болды ма? Әрине, мен кішкентай баламын ғой, 5 жасымда мен Қытайдан кеттім, бірақ ағаларым ол жерде қытайша оқыды. Олар математика күшті болатын, Қытайда математика күшті. Мен енді 5 жасымда онша нем жоқ, бірақ осы енді білеміз ғой, сол жақта тудық, сол жақта өстік, бірақ енді біздің отанымыз бәрібір Қазақстан. Әрине. Бірақ енді былай қарасақ, ол жерлердің бәрі енді кезінде қазақтар тұрған жерлер ғой, Чаушек деген жерде біз өстік. Енді әрине осы жерде мен таможнядан өткенде Қытайлар көреді ғой нені. Қытайда туған. Сонда ерекше көңіл бөледі да, кішкене ұстап, неге, қайда деген сұрақтар. Содан сезіне бастадым, бірақ енді жалпы Қытай мемлекеті спорт саласында да өте керемет дамыған ел ғой. Қандай керемет Пекин олимпиадасы өткізді. Бірақ мемлекет, мысалы жазғы қысқы олимпиаданы өткізген Қытай. Сондықтан ол жақтан көп нәрсені үйрену керек. Есте қалған бір сәт бар ма енді? Алғашқы олимпиадаңыз ғой бәрібір де бір. Енді ең бірінші еске алғанымыз біздің қазақ елінің бірінші медалін алған. Әрине, әрбір спортшы медаль алып жатса бізге бір ерекше әсер. Біздің гимніміз ойнап, сол жерде бәріміз қуанып делегация. Ең мықты әсер біздің спортшыларымыз жүлделі болғанда. Әсіресе жеңімпаз болып әнұранымызды ойнатқанда, ол деген енді оны түсіндіру қиын, ондай әсер. Неге десеңіз, көзіңе жас келеді, осындай мақтанышпен қарайсың, қазақ елінің артында тұрғаны, бүкіл дүниежүзінің қазақ елінің жанкүйерлері көріп тұрған, сондықтан бір жақсы әсер болды. Мұнда тағы бір сұрақ туындайды. Жалпы енді қазір олимпиадалық спорт түріне көп көңілі бөлінеді. Жалпы бізде елімізде бұқаралық спортқа деген көзқарас қандай? Мен айтып отырмын ғой, бұқаралық спорт дамымай, бізде ешқашан үлкен жетістік спорт болмайды. Әрбір спорт түрінен. Сондықтан біз енді айттық қой, біз 8 олимпиада қатыстым, 11 Азия ойындарына, одан баса халықаралық жарыстарға барамыз. Ол жерде ең мықтылар барады ғой. Әрбір мемлекеттің ең мықтылары. Ал олар қайдан шығады? Сондай бұқаралық спорттан шығады. Анау спорттық кішкентай кезінен бастап спорттық мектептерде шұғылданып, ары қарай құрама командаға, облыстық, республика деңгейге шығып жатса, сондықтан бәсекелестік болу керек. Спортта бәсекелестік болмай, ешқашан нәтиже болмайды. Бәсекелес тек қана бұқаралық дамығанда ғана болады. Менің ойымша енді осы олимпиадалық спорт түрі мен бұқаралық спорттың арасында осы тепе-теңдік сақтау үшін не жасау керек деп ойлайсыз?
Енді әрбір ауылда, әрбір жерде жағдай жасау керек. Спорттық мектептердің саны көбею керек. Спорттық кешендер, спорттық алаңдардың саны көбею керек. Спортқа деген, мен мысалы осы ақырғы Туринде өткен олимпиадада қоғамдық пікір деген бір бағдарламада айтқаным бар осы шаңғы спорт түрлеріне. Мысалы шаңғы біздің енді елімізде өте дамыған спорт түрі ғой. Кезінде тарихы бар. Иван Гаранин, Владимир Смирнов, Сахнов деген мықты еліміздің беткүстар спортшылары. Қыздарда да, Яцкая, басқа да көптеген спортшылар болған. Халықаралық деңгейде жақсы әлем чемпионатының қола жүлдегері 2 спортшымыз болған. Енді Владимир Смирнов, Гараниндерді айтпай қойғанның өзінде ақыр кезде. Сондықтан енді бұл қазіргі олимпиада әрине Шайдоровтың арқасында біз керемет жетістікке жеттік. Мақтанып қалдық бәріміз. Ол айту керек, оны содан кейін көптеген спортшылар өзінің нәтижесін, жаңа рекордын жасады. 4-ші, 9-ші, 10-ші орын алған азаматтар көп болды. Соның бәрі енді жақсы жетістік, жаман деп айтуға болмайды. Бірақ шаңғы спорт түріне мысалы біз биатлоннан өте нашар. Ақсаватқан тұстарымыз бар. Сол шаңғы спортының түрін айтам, біздің кезімізде. Кеңес кезінде, біз енді солай сөйлейміз ғой, неге десеңіз, кеңес кезінде өстік, мектепте оқыдық. Сонда біздің Үржарда жаңағы мектепте 40 бар шаңғы тұратын. 2 сағат дене шынықтыру пәнінің сабағы, екеуін қосады да 2 сағат біз шаңғы тебетіміз. Әрбір мектепте солай. Солтүстік өңірлерінің мектептеріне қазір таңда сол шаңғылар бар ма? Мен ойлаймын, жоқ. Сол бұқаралық спорт деген мектептен басталады. Енді шынымен айтса, спорттың өзі мынау балабақшадан басталу керек. Балабақшадан ақырында балалар үйрету керек. Спортты жақсы деп, спорттың нелерін үйретіп, мынау атақты біздің олимпиадалық даңқты спортшыларын көрсетіп, насихаттап балабақшадан. Сонан кейін мектепте, әсіресе мектепте мынау дене шынықтыру пәнінің сабағына өте көңіл бөлу керек, сапасы болу керек. Ол жерде мектепте жаңағы құрал жабдықтар спортқа керек, толып тұру керек. Соның ішінде шаңғы. Мысалы, солтүстік өңірінің әрбір мектебіне жаңағы шаңғы алып, осы қазір білім министрлігінің тарапынан сондай жұмыстар атқарылса, ертең сол жақтан шығады шаңғышылар. Енді ауылдың мұғалімдерінің жалақысы соншалықты үлкен емес, оларға жағдай жасау, жалақысын көтеру керек па? Мысалы, енді дене шынықтыру сабағынан бөлек тағы мысалы секциялар ұйымдастыру деген сияқты. Жоқ, мен дене шынықтыру пәнінің жалақысы мұғалімдерінің өте жақсы. Қазіргі таңда. Біздің жаттықтырушыларға қарағанда. Спорт мектептеріндегі жаттықтырушылардың жалақысы анау дене шынықтыру пәнінің мұғалімнің жалақысынан кем. Біз енді осы өңірлерді аралап жүргенде жаттықтырушылардан сұрасақ, анау неге кетіп қалды? Сен біреу кетіп қалды дейді, мына болып еді, ол жақсы дайындап жатыр еді, ол кетіп қалды. Қайда кетіп қалды? Сол мектепке кетіп қалды. Ол жерде жалақы бізден артық, бала шағасы бар. Мына жұмыс оңай жұмыс емес. Мысалы, мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болдым, жаттықтырушы болдым. Екеуінің жұмысы енді дене шынықтыру пәнінің мұғалімнің жұмысы кішкене оңайлау жаттықтырушыға қарағанда. Жаттықтырушы ол баланың іздеп табу керек. Оны жанында әкесі де шешесі болу керек. Оның үйрету керек. Оның қыр-сырын жарысқа апарады, алып келеді. Көптеген ол жұмыс. Бірақ енді ақырғы кезде туризм және спорт министрлігі өз тарапынан осы жаттықтырушылардың жалақысын 30%-ға өсіру керек туралы шешім қабылдапты. Өте қуанышты жағдай. Енді оларға қазір жағдай жасама, жастар келмейді. Неге десең, жастардың енді басқа да жерлерде жалақысы жақсы жерге кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан бізге жас тренерлер, жаттықтырушылар керек. Сондықтан мен өте жақсы қабылдадым осы шешімді. Министрлік тарапынан жасап жатқан осы жаттықтырушылардың жалақысын 30%-ға көтерген туралы шешім.
Енді қазіргі уақытта Геннадий Головкиннің келуі жалпы осы біздің спорттың өсуіне бір серпіліс бергендей болып сезілетін сияқты. Енді әрине Геннадий Головкин деген дүниежүзіне танымал азамат қой. Енді ұлттық олимпиада комитеті шынымен өзінің ұйымдастыру жағынан көп жағдай жасайды, жасады да кезінде. Оны бұрын жасалмады деп айтуға болмайды. Мен жұмыс істеген кезде бірталай жұмыстарды атқардық. Басшыларымыз да өз қол ұшын беріп, қаражатын бөліп жағдай жасады. Жалпы ұлттық олимпиада комитет ол елдің сол спорттық кешенді жарыстарда, Азия ойындары болсын, олимпиада болсын, ең бірінші қазақ елін сол жаққа тапсырыс беретінде, соны қадағалап отыратында бүкіл жұмыс сол ұлттық олимпиада комитетінің қызметкерлігінің арқасында болады, жалпы сол кезде. Ал енді паралимпиада комитет деген бар бізде, жалпы енді паралимпиада комитетте сол ұлттық олимпиада комитеті сияқты өзінің дәрежесі бар. Ол паралимпиада ойындарына, Азия паралимпиада ойындарға, дүниежүзілік паралимпиада ойындарына басшылық жасайды. Екеуінің жұмысы бірдей өздерінің құзыретіне байланысты. Енді паралимпиада комитет дегенде біз кезінде өзіміз бастағанбыз. Өзіңіз қызмет жасадыңыз, соның басшысы болдыңыз ғой. Сол кезде біз сол бір паралимпиада ойындарына барып, Сидней паралимпиада ойындарында өз басым барып, сол бірінші рет сондай дүниежүзілік мынау біздің денсаулық шектеулі азаматтардың өздерінің қандай батыр екенін көрдім. Дүние жүзінен жиналған, екі қолы жоқ, аяғы жоқ, көздері көрмейтін, сондай бір қиын жағдайда болып жүрген азаматтар ана жерде ел үшін өзінің күш жігерін беріп, жаңағы намысқа тырысып, медальдар алғанда қуанып, әнұрайын ойғанда көзіне жас алып, сондай дүниені көргеннен кейін мен өзім сол кезде агенттіктің орынбасары болды ғой деймін, сондай лауазым жұмыс істедім. Сонда келіп осы жаққа басшыларға айтып, біз паралимпиада комитетін құрайық. Құр деді өзіңе, міне, өзің жаңағы ұсыныс бердің, енді осыны жүзеге асыр деп, сол кезде біз паралимпиада комитеттің бір жігіттермен осы алдында ұйымдастырып, сондай жарыстарды ұйымдастырған азаматтармен, азаматшалармен бірге жиынып, осы паралимпиада комитетін құрдық. Бірінші Қазақстанда паралимпиада ойындарын сол паралимпиаданың ықпалымен, сол министрліктің қолдауымен өткіздік. Енді қазір мынау тағы бір өзекті мәселелердің бірі осы спорттағы мынау шетелдіктердің, легионерлердің келуі. Біреулер қарсы, біреулер қолдайды, біреулер үйренеді дейді, біреулер біздің спортшылардан артық бір бас жоғары болу керек дейді. Ойыңызды айтсаңыз осы. Жалпы мынау шетелдік легионерлер, менің ойымша мынау енді командалық ойындар бар ғой. Футбол, волейбол, баскетбол сияқты. Бірақ олар клубта болу керек. Құрама командаға тарту қажет жоқ. Клубтарға анау біздің жастарымыз жанына жүріп үйренетіндей, соның кейін мынау жанкүйерлерді жаңағы тарту үшін, ойын қызықты болу үшін футболдың өзіне де, бірақ шектеу болу. Қазіргі жасап жатқан шаралар өте мен қолдайтын шаралардың бірі. Неге десеңіз, шынымен оларға көптеген ақша төлеп, мемлекет бюджетінен алып келіп, олардан пайда жоқ. Кейбіреулерін жаңағы сол ақшасын бөліп алып жүргендер де болды, оны білеміз ғой, енді ол айтылып талай. Сондықтан шектеу қойылды. Мысалы, футбол клубы өзің спонсорға ақшамен алып келсең, рұқсат бюджеттен ақша алмауың. Жеңіл атлетика жүрген қара қыздарша, бізде жүрген жеңіл атлетика. Енді ол кезінде алынып қалған, кезінде оларға азаматтық берген, енді оның паспорты бар, оған сен құқық жағынан қай жағынан алсаң да. Аутекадан да болды мысалы. Мен Қазақстанның азаматымын дейді, оған не дейсіз? Ондай қандай кемшілігі бар, мысалы. Бірақ енді мен де оны қолдаған жоқпын, шын айтсам. Ондай бізге енді өзімізде ондай қара азаматшалар, менің ойымша, біздің құрамаға керек жоқ. Жалпы біздің өзімізден шығу керек. Амин Тұяқов, Ғұсман Қасанов ағаларымыз қайдан шықты? Кезінде. Сол осы жеңіл атлетика ауылдан шықты. Қандай дәрежеге жетті? Амин ағамыз қазіргі
міне аман есен жүріп жатыр. Әлде де сол спорттың жанында қалмай келіп жүреді. Енді жасы келіп қалса да. Сондықтан бұл жерде өзіміздікін тәрбиелеуге болады жеңіл атлетикадан. Сондықтан ауылдық жерлерде сол ауылдан шықты ғой сағаларымыз бәрі. Енді менің ойымша бізде олимпиада чемпиондары бар, Аллаға шүкір. Аз емес, енді бір 2 дүркін олимпиада чемпионы. Қашан шығады деп ойлайсыз? Жалпы енді чемпион болу қиын шығар, ал чемпионды қайттан сол екінші сақтап қалу оңай емес. Сақтап қалу, Енді Елдос бауырымыз кеше жаттықтырушы айтып жатыр ғой. Елдос сондай шешім қабылдады, Лос-Анджелеске бел буып жатыр. Қазір енді бәрін қояды. Қыдыруды жаңағы басқа тек қана жаттығумен айналысады. Дарынды азамат қой. Мүмкін Елдостың жолы осы Лос-Анджелесте болып қалуы мүмкін. Соған сәттілік тілейміз. Мықты азамат. Өздеріңіз көрдіңіз қандай намысқа тырысып олимпиаданың алтын медалін жұлып алды. Еңбекқор, адамгершілігі жақсы, өзіміз жақсы көретін баламыз. Соған сәттілік тілейік. Енді 2 дүркін олимпиада чемпионы болуға әрбір сол олимпиадалық құрама команданың бұрынғы олимпиада чемпион болған азаматтар 2-ші рет баратын болса, әрбіреуі де ұмтылу керек. Әрбір мемлекеттерде ғой 3 дүркін олимпиада чемпиондары, 2 дүркін олимпиада чемпиондары. Болады. Қазақтың қашан шығар екен деп біз де күтеміз ғой, армандаймыз. Енді бізде мынау ақпарат құралдарының өкілдері кейде біз 18 миллион елміз да. Шынын айтса. Соның ішінен дүние жүзінде мысалы қазір мына қысқы ойындарында 19-шы орынға 19-шы орын алып жатырмыз. Үлкен жетістік қой. Қай салада біз 19-шы орын кіріп жатырмыз. Сондықтан мемлекетте халық саны да көп емес. Ол көп байланыс жаңа бұқаралық бәсекелестікке. Қытайда мысалы үстел теннис алыңыз. Қанша миллиондаған адамдар кішкентай кезінен балабақшадан ойнайды. Міне бәсекелес қайдан шығады. Сол сияқты кішкене бұлай сараптама жасап, кейде мысалы мен өкінгенім Бейжің олимпиадасында ма қысқа біздің Абзал Ажығалиев 4-ші орын алып қалғанда кейбір жаңа дивандағы сынайтын азаматтар қатты сөздер айтқанда ақша босқа кетті. Дүниесінде 4-ші орын алып отыр Абзал. Әрине ол жерде сол ақтық сайысқа түскеннің бәрі мықты. Бапшабама демек сәттілік жетпеді ғой бір жарты метр. Сондай 10-дыққа кірген олимпиадада біздің спортшыларымыздың бәрі батыр деп болады. Неге десеңіз, дүние жүзінде қатысатын 200 мемлекеттен астам арасында 10-шы орын алып жатса, ол Қазақстан еліне бір мақтаныш деп білемін. Оны қазір кейбіреулер тағы да айтуы мүмкін, міне 10-шы орын бізге не керек деп. 10-шы орынды алып көрін. Олимпиадаға іріктеліп алдың өзі бір... Олимпиада қатысқанның өзі үлкен жетістік. Сондықтан бұл жерде енді кішкене сараптама жасап барып, сол Абзалдың көз жасын сол кезде көрдік 4-ші орын алған. Соған үстіне тағы сен мынаны істемедің, сен алмадың, медаль алмадың деп сөз айтқан журналистермен қолдамаймын. Жалпы. Керісінше оны шабыттандырып, оны жасытпай. Жақсы нәтиже ғой. Әрине. Енді қазір өзіңіз үстел теннисі федерацияның вице-президент қызметінде жүрсіз. Жалпы осы үстел теннисі еліміздегі қазір даму жайлы айтып кетсеңіз. Жалпы үстел теннисі өте бір керемет жақсы ойын. Енді ол кішкентай, мына 5-6 жастан бастап, 90-ға дейін, қарияға дейін ойнайтын спорт түрі. Өте пайдалы денсаулыққа, көзге, миға да әсері бар. Қозғалысқа да, бәр жағынан да өте пайдалы. Соның кейін тиімді өзі бұлай көп қаражат талап етпейтін. Әрбір жерде үстел теннисінің жаңағы столын қойып, ракеткасын беріп, шариктерін қойып қойсаң, сол жерде ойнай беруге болады. Әрбір мекемеде. Сондықтан бір өте керемет жақсы ойын. Соны қазір мынау біздің туризм және спорт министрлігі жақсы қолдап, біздің федерация тарапынан жақсы бұлай тұрғыда бұлай жүйелі түрде жұмыс атқарылып жатыр. Енді қазір білесіздер 12 спорттық кешеніміз бар. Мынандай арнайы үстел теннисі арналған, халықаралық дәрежеде салынған.
Одан басқа міне мысалы осы жақында біз Жетісай ауданда сондай спорт үстел теннис арналған арнайы керемет жақсы салынған бір спорт кешені салынып, оны жаңағы біздің федерацияның президенті Данияр Үстемұлы өзінің қаражатына салып, соларға сый ретінде берді ауданға. Қандай керемет шара. Әрине. Сондықтан жаңа өзің айтқан мынау жаттықтырушыларға да федерация тарапынан әрбір өңірдің жаттықтырушысына қосымша жалақы белгілеп 40 миллиондай теңге жыл сайын бөлініп отырады. Соның кейін енді жалпы қазір бұқаралық жақсы дамып келеді. Әрбір жарыстарда үстел теннисі міндетті түрде болып жатыр бағдарламасында. Неге десеңіз, біздің енді спортшылардың да жақсы нәтижелері қазір өсіп келе жатыр. Халықаралық деңгейде, мысалы, біздің президентіміз федерацияның, ол Азия федерацияның вице-президенті, біз жақсы деңгейде Азия чемпионатын өткіздік Астанада. Келесі жылы, 27 жылы біздің елімізде тарихи үстел теннисінің әлем чемпионатыны жеңіп алдық. Сондықтан жақсы дамып келеді. Мынау бүгін мысалы білім беру министрлігінің жаңағы ұлттық дене тәрбиесі орталығы бар. Солар мына жақта бір жақсы шара ұйымдастырып жатыр, үстел теннисіне байланысты. Басқа мынау сол оқушылардың лигасына кіріп, студенттік лигаларда біздің үстел теннисі, мынау жас жаңағы дене шынықтыру пәнінің мұғалімдерінің арасында жарыс ұйымдастырамыз үстел теннисінен. Неге десең, соның ішінен ең мықтыларды сол мектепте, жаңағы спорт мектебінің жарты ставкасын бергізіп, жанында балалары бар, үстелі бар, сол жерде ары қарай жаттықтырсын деген ниетпен. Жалпы жақсы жұмыстар атқарып, балабақшадан біз қазір сондай жоба бастадық, үстел теннисі балабақшадан деген. Неге десеңіз, мынау Қытай, Жапония елдерін алсаңыздар, кішкентай бала 5 жасынан бастап ракетканы ұстап үйрене бастайды екен. Оларға арнайы жағдай жасап береді екен. Соңғы ол өте жас спорт түрі. Бұл жылдамдықты, төзімділікті бәріне тәрбиелейді ғой. Ақтөбеден басталған жоба қазір 4-5 өңірде сол балабақшадан деген, балабақшаға үстелді апарып беріп, жағдайын жасап, соларды үйретіп жатырмыз. Кішкентай балаларды кішкентай кезінен осы үстел ракетканы ұстап үйренсін деп. Кейін ол өскеннен кейін жаңағы спорт мектепке міндетті түрде үстел теннисті таңдап барады. Сондықтан қазір таңда 300 мыңдай біздің азаматтарымыз үстел теннисімен айналысады. Спорт мектептерде де, мынау олимпиадалық орталықтарда бөлімшелер ашылып жатыр. Жалпы енді әлде де кейбір өңірлерде көңіл бөлу керек спорт. Мысалы кеше мен мынау Қарағандыда Қазақстан чемпионаты өтті. Үстел теннисінен 21 жастан төмен балалардың арасында. Керемет жақсы ойын болды. Сол жерде кейбір облыстар мысалы келмей қалды. Ақтөбе облысы, Маңғыстау, Алматы облысы, 4-5 облыстан ол жерде қатыспады. Сол сияқты үстел теннисінің чемпионатына міндетті түрде жіберу керек қой балаларды. Олар көру керек, өздері нашар ойнаса да. Кейде біздің бір облыс спорттың жаңағы қызметкерлерінің ойлайтын, ол медаль аламайды, бармай қойсын дейді. Ол медальді аяғасын аламайды. Ол барып қатыссын, ұтылса да сол жерде көрсін. Осылып тәжірибе тәжірибе анадан үйренсін, мынадан үйренсін, содан барып өседі. Сондықтан үстел теннисін біз жақсы дамып келе жатқан спорт түрі деп білеміз. Өздеріңіз білесіздер, Қасым-Жомарт Кемелұлы кезінде осы біздің үстел теннис федерациясын басқарған, көптеген ықпал жасап, қазір де сол кісінің әсері бар. Осы үстел теннисін жақсы ойнайтын бәрі көріп жатыр. Бізге қолдау жақсы бәр жағынан да. Сондықтан мен ойлаймын, бұл үстел теннисі әлі біздің осы жүйелі түрде жұмыс атқарсақ, біздің спортшыларымыз кейбіреуі шетелдік клубтарда ойнап жатыр. Оған да қаражат бөліп федерация өз тарапынан солар жағдай жасап жатыр. Шетелдік мамандар алып кеп тартып жатырмыз. Неге десеңіз, ол да жаңағы Қытайдан маман келді, спонсорлардың қаражатының арқасында. Сондықтан сөйтіп оларды шақырып, мықты мынау Қытай мемлекетінің жақсы мамандарын алып кеп осы жерде
мастер-класс семинарлар өткізіп жатырмыз. Көптеген жүйелі жұмыстар атқарылып жатыр. Соның арқасында үстел теннисі қазір жақсы деңгейде дамып келеді. Әлде де бірақ ауылда жағдай жасау керек. Соны шақырамыз. Үстел теннисі жақсы ойын. Сол балалар немерелеріңізді сол үстел теннисіне беріңіздер деп айтып қояйық. Енді мына жерде қазір енді спортшының енді жалпы өзінің спорттық жолы ұзақ емес. Спорт аяқталғаннан кейін, мансап аяқталғаннан кейін, мынау қазір елімізде спорт ардагерлеріне деген көңіл қалай? Қолдау қалай? Жалпы мен енді мынау бір осындай бір ақпарат құралдарының өкілдеріне айтқаным бар. Мен өзім шынымен бірталай жыл енді спорт саласын басқардым. Спорт комитет төрағасы болдым, вице-министр болдым. Жалпы 50 жылдай істедік қой. Соның бір кемшілігім дедім. Менің осы спорт ардагерлер одағын республик деңгейде құрмаппын. Соған ықпал жасамаппын. Кезінде. Сол зейнеткер болғаннан кейін мынау ойланып осы біздің көптеген даңқты спортшыларымыз, жаттықтырушыларымыз елімізге орасан зор еңбек еткен азаматтар ескеріп қалып жатыр. Мысалы, мықты біздің палуанымыз Аманжол Бұғыбаев ағамыз қазір ауырып жатыр. Енді 3-4 жыл болды. Сол сияқты енді Аминтояқ ағамыз да қазір жасы келіп қалды. Сол сияқты мықты азаматтарға көңіл бөліп, жағдайын сұрап, одан басқа енді ол кісілердің жағдайлары дұрыс қой бәрі, бірақ кейбір даңқты спортшыларымыздың жаңағы әл-ауқаты жағдайы, қаражат жағында ауырып қалса, жаңағы дәрі-дәрмекке де ақша жоқ болып қалуы мүмкін. Біз қазір мысалы осы одақты құрдық, министрлік өте жақсы қолдау көрсетіп, былтыр Астанада бірінші рет республикалық осы спорт ардагерлерінің форумын жинадық. Ең даңқты спортшыларымыз, ағаларымыз кезінде мұтылып қалған кейбіреулер көздерін жас алып, ой, көп рахмет, бірінші рет осындай шақырып жатсыңдар деп сондай сөздер айтып жатыр. Оның бәрі біз енді қазақи тәрбие көрген азаматпыз, үлкен сыйлап өскен. Сондықтан үлкен сыйласаң, одан кем болмайсың. Сондықтан қазір біз 11 филиал аштық. Енді қалғанында қазір жақында сол әрбір өңірде, 20 өңірде біз филиал ашамыз деген жоспарымыз бар. Енді соларға қазір тапсырма беріп, біз әрбір ардагерлердің, спорт ардагерлердің тізімін жасап жатырмыз. Тізімін жасап, 10 облыстан алдық. Ол міне біздің жаңағы ұстанымымыз бойынша о жерге кем дегенде Қазақстан Республикасы спорт шебері, кем дегенде республикалық деңгейдегі төреші, кем дегенде мынау біздің министрліктің 2 төсбелгісі бар. Дене шынықтыру мен спортқа қосқан үлесі үшін және спорт қайраткері деген сол төсбелгінің иегерлері біздің 50 жастан жоғары азаматтар біздің одаққа мүше бола алады. Енді қазірше соларды ғана қамтиық дедік. Неге десеңіздер, спорт ардагері көп. Осылардың арасында бір тізімін жасап, осылардың бір анау 50 жылдық, 60 жылдық, 70 жылдық, 80 жылдық, 90 жылдық мерейтойларына құттықтау жіберіп, көңіл бөліп, осындай бір шаралар филиалдарын ұйымдастырып жатыр, басын қосып, шай беріп, кішкене әңгімелесіп, бір-бірін көрмегендер, бір-бірімен жүздесіп, сондай бір шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Енді өзіңіз қанша жылдан 50 жыл спорт саласында жүрсіз. Артыңыздан ерген отбасыңызда біреу бар ма? Жолыңызды қуған. Енді мен 4 қыздың әкесімін. Олардың немерелері қазір 10-нан асты. Енді нақты айтпайды ғой бір қазақ, бірақ соның ішінде енді мен қыздарымда айналысқан, бірақ үлкен дәрежеге жеткен жоқ. Олар да кезінде спортта болды, бірақ қазір немерелерге көңіл бөліп жатыр. Мынау ең үлкен немерем, мысалы, фамилиясы Елсияр, Батыр аты. Оны күйеу балам Ермек өзі ұсынып, осылай 4 қызыңыз бар, мынау бірінші немереңіз, сіздің атыңыз фамилиясы болсын деп ұсынып. Рахмет, сол Елсияр Батыр балам қазір мынау мемлекеттік қорғау дейді ғой, служба охраны, государственной охраны президенті армияда болып, бүгін шығады. Сол жаққа контрактпен сол жаққа ары қарай жалғастырам дейді.
біз қолдап жатырмыз. Ол да жаңағы жүзуден кикбоксингке барған сондай спорт саласында. Енді менің енді ондан кіші жаңағы батырдың бауыры бар, Али деген. Иә. Ол мынау қақпашы футболдан. Сол мынау Қантенгри деген Алматыда тағы бір клубтарда ойнаған, кішкентай кезін өзі айналысып сондай беріліп, Қазақстанда сол Астанаға шақырылып, мына жерде Жеңіс командасына қақпашы болып орналасып, біздің үйде тұрып сол жаттығуына барып жүр. Содан үмітім зор, сол алға басады деген. Кішкентайлардың бәрін үстел теннис ойнаңдар деп бәрін насихаттап жүремін жарқашында. Бәрі сол спортқа жақын кішкентай кезінен. Енді біз енді ата бабадан кейін немереге ерекше көңіл бөлесің, соларды чемпион бол деп медаль кигізіп үстіне үйретіп, міне әнұранды ойнатқызып, айтқызып, осылай болады, ұтсаң деп сондай тәрбие беріп жатырмыз. Енді мынау енді сіз спорт саласында 30 жылдар қызмет еттіңіз, әрқашан іс сапардасыз. Спортшылармен бірге жарыстарда бұл Айнагүл жеңгемізге осыны қалай қабылдады сізді? Ыңғайсыз жарыстасыз, балалар үйде жалғыз өзі деген сияқты. Жалпы енді Айнагүлге рахмет. Енді жалпы біз сияқты азаматтар көп қой, жаңа жаттықтырушыларды алсаң да, спорт саласында жүрген үйде болмайтын. Олар жарыстарға кетеді. Біз де сол өмір бойы сол іс сапарда жүрдік, үйге келеміз, 1-2 күнге қайтадан кетеміз. Сол енді осы балаларымды, қыздарымды тәрбиелеген Айнагүл енді түсінікпен қарады ғой. Жалпы рахмет. Әрбір біз енді босқа емес, сол спортты дамытайық деп, еліміздің спортын көтерейік деп, және жанұяға да көңіл бөліп, жағдай жасайық деген ниетпен жүргеннен кейін, әрине отбасында енді сондай тірегің болса, ол өте жақсы ғой. Мен бақыттымын, сонда Айнагүл оны қолдап. Қазір кішкене тынышталдық, енді аздап командировкаға бармайыз. Әлде де бірақ іс-сапарға шығып тұрамыз. Мынау үстел теннисі бойынша, жаңағы ардагерлер ұйымы бойынша. Бірақ бұрын көп баратымыз. Сондықтан енді осындай жаңағы біздің спортшылардың, жаттықтырушылардың жанында тұрған біздің жанұясындағы тіректеріне алғыс айту дұрыс болар. Оларға түсінікпен қарап, өздерінің жанындағы жарларына жағдай жасап, жарысқа барса, соны енді күтіп алып, шығарып сап, көңіл жағдай, көңіл күйін қолдап жүргенде рахметті айтайық. Елсар аға, енді мынау егер уақыт артқа қайтаруға болатын болса, осы спорт саласын таңдап алар едіңіз? Міндетті түрде. Мен айттым ғой, әкемнің жаңағы айтқаны бар, доп теккен тозар деп. Сен немене оны не қыласың деп. Бірақ әкем сол қайтардың алдында маған осы жұмысымды көріп, мынау нәтижелерді көріп, сонда айтқан рахметтің есінде. Сондықтан дұрыс болған екен спортқа барған. Дүниежүзін көрдің спорттың арқасында. Қазақ елінің намысын қорғап жүрсіңдер, жақсы рахмет деп айтқаны бар. Сондықтан спорт саласы өте керемет сала. Мен спорт саласындағы азаматтарды айтқым келеді. Неге десең, әрбір спортпен айналысатын мықты азаматтардың бәрі намысы бар, қазақи, өздері осы дос десе дос болатындай, елімді қорғам десе ең біріншісі солар шығатынын білемін. Сондықтан спорт саласында кішкентай кезіне балаларды спортқа беру керек, тәрбиелеу керек. Ол жерде жаңа командалық дух дейді, бір-бірін қолдау, бір-біріне жаңа адал болу деген қасиеттер ол сол спорттың арқасында тәрбиеленеді. Сондықтан патриоттық сезім ол жай келмейді. Сол спорттың арқасында намысын, ауылдың несін қорғап, ауданның намысын қорғап, облыстың намысын қорғап, республика, шетелге шыққанда елімізді қорғап, намысын, соның бәрі сол патриоттық сезім сонда тәрбиеленеді. Сондықтан спортқа мен мыңда бір рахмет айтамын. Қайтып өмір берсе, қайтадан сол спортқа келер едім. Енді өмір бойы спорт, әлде де мен спортты жаңа кітабымды көңілден спорт көшпейді де бір кішігірім, мен жазушы емеспін ғой, бірақ мынау жастарға, немере шөберелеріме қалсын деп осы спортты насихаттап, осы кішігірім 70 жылдықта осы жазып шығардық. Соның ішінде көптеген көбі
фотолар, жаңағы болған жерлеріміз, спортшылармен бірге түскен, әнұр ойнап тұрған кездер, сондай бір жақсы тарихи фотолар, солар шашылып қалмасын, осында бір кітап болып қалсын деп жасадық. Сол шынымен көңілден спорт көшпейді, мен ешқашан көшпейді. Қымбатты көрермендер, міне Елсарағада өзінің кітабын ала келіпті, құр қол келмей, ең мықты комментарийға осы Елсарағаның қолтаңбасымен осы кітапты сыйлайтын боламыз. Міндетті түрде пікір қалдырыңыздар, ойларыңызды жазыңыздар. Елсараға үлкен рахмет сізге, міне уақыт тауып, осыншама біраз спорт саласындағы өзіңіздің өмірдегі сондай спортта қызметте жүрген нәрселердің біраз нәрселерін талқылап айттық. Енді алдағы уақытта да осы спортпен шұғылдана беретініңізге ешқандай күмән жоқ. Үлкен рахмет сізге. Рахмет. Өзіңе рахмет. Қымбатты көрермендер, енді өмірде де спортта да жеңістеріміз көп болсын. Аман сау болыңыздар.